Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Мынау біздің мемлекетте қазақ аналарымыздың көзінен жас төгілуі қашан тоқтар екен? Қайда көрсең аналардың жылағаны. Милициялар тепкілеп балаларымыздың бүйрегін істен шығарды, басын парабайға ұрды. Немесе армиядағы жыртқыш мынау офицерлер тепкілеп балаларымызды өлтіріп өлігін жіберді деген сөзді жиі біз еститін болдық қой. Қазір мынау Талдықорғанда СИЗО 71-де милициялар, сөйердегі милициялар, түрмедегі милиция ма, не дейді ана, дубак дей ма, мен білмеймін ғой енді. Сөйердегі балаларды ұрып, басын парабайға ұрып, бүйрегін дубинкамен ұрып па, тепкілеп жағы, бүйрегін өзін тепкілеп, мүгедек қылып, орнынан тұра алмайтын қылып, көп балаларды жатқызып тастаған құсайды Талдықорғанда СИЗОда. Мынау ана жылап тұр. Бұл енді ана өтірік айтпайды ғой. Мен енді министрлерге, мынау заң шығарушы мына депутаттарға сауал қойғым келіп отыр. Бізде қашан тәртіп болады? Адам өлімі қашан тоқтайды? Әсіресе мынау жас балалардың өлімі. Мейлі енді түрмеге жаңылысып түсіп қалған екен, қате іс қылып түсіп қалған екен. Көбісінде мына біздің түрмелерде жаңылысып қате іс қылып түсіп жатқан жоқ, көбісі жаламен түсіп қалып жатыр. Әсіресе мынау Шу өңірлерінде жас балалардың қалталарына наркотик тығып қамап қойып жатыр. Мен өткенде ютубтан көріп қалдым, бір бала жылап тұрды. Екі ай болды мына түрмеден келгеніме, жала жауып бір рет отырғызыңдар, мен жүре тұрайын деп басқасына салсаңызшы деп ана бала жылап тұрды. Мен мынандай наркотикпен мүлдем мен шұғылданбаймын, мен жаңағы намаз оқимын деп жылап тұр. Сөйтсе де жаңағы пани тойлары бар, өздерінің жаңағы. Енді бұлар топтасқан сондай адамдардың қалтасына наркотик салушы ғой. Анау милициялардың жанында пани тойы бар ма, үлгісі, анау не дейді, куәсі бар ма, бәрін жетектеп алған, бәрін алып келіп, жаңағы баланы оформить етіп, Шуда жаңағы наркотикті қалтасына тығып, неғып жіберді. Мына милицияларды қайда көрсең осындай подстава жұмыс, біреудің баласын тепкілеп тастау, ұрып тастау. Бұл қаяқтан шыққан? Бізде қазақта бұндайлар жоқ еді ғой деп қоямын да. Соған қарағанда осы жыртқыш мынау милициялардың, офицерлердің аналары әркімнің етегінен ұстап жүріп, әркімді қуалап жүріп, әрқандай еркекті қуалап жүріп, әрқандай еркектерден туып қалған ба, кім көрінгендерге қатын болып жүріп, жаңағы балаларды тауып қалған ба, мүмкін бұлар ер жеткеннен кейін жағы ойнап тұрады дегендей, ойнастан туылғаннан кейін, тексіз болғаннан кейін, мына қазақтарымызды ұрып, тепкілеп, өлтіріп тастап жатыр. Қазақ қазаққа еш уақытта дұшпандық қылмайды. Бұл шеттен келген біреулер дұшпандық қылады. Сондықтан мына шешелер шеттен келген біреулерден туып қалып, жағы еврейден туды ма, кімнен туғанын білмейміз енді. Мына балаларды қырып, тепкілеп, жыртқыштықпенен бүйрегін істен шығарып, басын парабайға ұрып, өлтіріп тастап жатыр. Инвалид мүгедек қылып тастап жатыр. Талдықорғанда СИЗО 71-де деп бір ана жылап тұр. Қашан біздің аналардың көзінен жас тиылар екен деп, мен осы түсірілімді түсіріп отырмын. Балаларын армияға жібереді, балаларының өлігі келеді, балаларды жағы түрмеге түседі, түрмеден өлігі шығады. Не деген бұл жағы бассыздық, не деген беспредел бұл? Қашан тоқтайды бұл? Қашан біздің мынау жүйе бір қалыпқа келеді? Әдеп жағы айыппұлға жағы заң шығара бергенше, осыларға да бір заң шығарып қойсаңдаршы. Балаларды тепсе, балаларды ұрса, бұларға былай кішкене қатаң жаза қолданып, үйтіп-бүйтіне алатын заң шығарып қоймайсыңдар ма? Немене беле бұны? Мыналар болмайды ғой мұны. Әркімнің баласы өзіне, қарға баласын аппағым дейді дегендей, әркімнің баласы өзіне. Ана бейшара шырылдап жылап тұр, басын парабайға ұрып тастапты дейді, бүйрегін істен шығарып жіберіпті дейді, балам мүгедек болды деп жылап тұр. Мынандай егерден билік мынандай болатын болса, біз қазақтар, бостандықтағы жүрген қазақтарда түрмедегімен бірдей мынандайды көріп, мынандайды естіп отырудың өзі біздің жүрегіміз ауырып, жағы құдды бір баланың жанында түрмеде жатқандай мен қазір сезініп отырмын да.
Қатты мен жүрегім ауырып отыр. Қатты жүрегім ауырып отыр. Бізде бір жүрегі ауыратын қазағым дейтін бір үстіңгі жақта адамдар бар ма екен? Мына министерствода бар ма екен? Міне қазағым қиналып қалды. Қазағым бекерден бекер таяқ жеп жатыр. Қазағым бекерден бекер өліп қалды деп бір жүрек ауыртатын адам бар ма үстіңгі жақта? Егер бұндай адамдар бар болса, мынандай істер қайталанбас еді ғой. Қайда көрсең түрмеде, мысалға мынау Тараз қаласында да мына 58-ші түрме ма қайсы? Балалар өзінің қарнын өздері кесіп тастап жатыр. Неге өздерінің қарындарын өздері кеседі? Олар қиналғаннан кейін кесіп тастап жатыр да. Больницада жатқан жерінен мен видеоға шығарып, осыларды не қылғанмен. Қазір мынау енді Талдықорғанда СИЗО 71-де сондай тірліктер болып жатыр деп жатыр. Не бұл? Бұл адам баласы ғой, неменеге соншалық сол дәрежеде тепкілейсіңдер? Адам баласы ғой, итті де өйтіп тепкілемейді. Сені сөйтіп жатқызып қойып тепсе жақсы көрер меңе. Аяққа керзі етікті киіп алып тұрып. Бір аяғыма керзі етікті киіп барайын, келші. Бүйрегін сүртіріп тепкілейін атаңа нәлеті. Айтпайын десе айтқызып жатырсыңдар. Атаңа нәлеті, айуандар өңшең. Жыртқыш атаңа нәлеті. Ойнастан туға тексіз атаңа нәлеті. Милициялар атаңа нәлеті.